Сәлеметсіздер ме, көрермен? Сіздермен бірге «Сөз түзер» айдары. Бұл мүмкіндікті пайдаланып, сіздерге алғыс айтқым келеді. Осы сөйлемдегі «алғыс айтқым келеді» тіркесі орыс тілінің ықпалымен пайда болған құрылым. «Хочу поблагодарить», «хочу сказать», «хочу передать» сияқты құрылымдар тілімізге дендеп еніп келе жатыр. Қазақ тілінде бұл ой «хочу ым келеді» тіркесінсіз де беріле алады. Когнитивті тұрғыдан қарасақ, қазақ сөйлерменінде өз сөзіне сенімділік басым. Қазақ сөз саптауында нақтылықты көздеп, турасын айтқанды жөн санайды. Онда дұрысы «алғыс айтқым келеді» емес, «алғыс айтамын». Тіліміздің тазалығын сақтайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.